Павлодар облысында 14 дене қызметті бұзу анықтады. Жедел уәкілдер Екібастұз қаласының 63 жастағы тұрғынын анықтап, интернет арқылы құранатты баспа діни өнімдерін сатқанын, сонымен қатар өнімнің бағасына ел 6500 теңгеге бағалағаны да анықталды. Бұл туралы Станукте ақпараттық агенттігі хабарлайды. Зейнеткерге қатысты діни әдебиеттерді таратқаны үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 490 бабы бойынша әкімшілік іс қозғалды деп түсіндірілді. Экстремизмге қарсы іс-қимыл бөлімінің бастысы Жанат Сілямов жыл басынан бері баспа және өзге де діни өнімдерді заңсыз сатқаны үшін облыстың 9 тұрғыны жауапкершілікке тартылды. Экстремистік материалдарды сақтаудың 3 фактісі анықталды. Тіркелмеген діни бірлестіктерді құрғаны және басқарғаны үшін 2 басшы жазаға тартылды. Құрметті көрермен, полиция әлеуметтік желілерде танысқан кезде барынша абай болып, қырағы болуды, интернет арқылы діни мазмұндағы әдебиеттерді сатып алмауды, күмәнді қауымдастықтар мен діни сипаттағы топтарға кірмеуді ескертеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.